Орыс тілінде буря және буран деген ұғымдар бар. Мұның қазақшасын білесіз бе? Республикалық терминология комиссиясының кезекті отырысында дәл осы ұғымдардың қазақша аудармасы бекітіледі. Сол тізімдегі ұғымдардың ұтымды аудармасын жасауға сіз де үлес қосыңыз. Ол үшін Termin.com.kz сайтындағы қазақ терминологиясының мазмұны мен құрылымы электрондық алаңына кірсеңіз жеткілікті. Платформада қызу талқыдағылар, орталық атқарушы органдар, ұсыныстар, сауалнамалар, құжаттар, суреттер, семинарлар, қолданыстағы терминдер атты бөлімдер бар. Дәл осы бөлімдер қазақша терминдерді саралауға, ұсынылған ұғымдарды бағалауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, алаң арқылы ғылыми және анықтамалық әдебиеттермен танысуға болады. Сауалыңыз болса, сала мамандары жауап береді. Алаңдағы талқылаулар бойынша сарапшы мамандар лингвистикалық сараптама жасап, ғылыми тұрғыда түсіндіреді. Қолданыстағы терминдер қорын пайдалану мүмкіндігі тағы бар. Қазақ терминологиясының мазмұны мен құрылымы электрондық алаңының негізгі міндеттеріне мыналар кіреді. Терминологиялық лексиканы біріздендіру, терминологиялық қорды толықтыру, терминдерді және атауларды қазақ тілінің нормаларына сәйкес реттеу, терминологиялық қорды қолдану тиімділігін арттыру. Қазақ терминологиясының дамуына сіз де үлес қоса аласыз. Ол үшін платформаға тіркеліп, ұсыныс пен пікір айтып, сауалнамаға белсенді түрде қатысып отырсаңыз жеткілікті. Қазақ терминологиясын бірге дамытайық. Сіздің пікіріңіз біз үшін аса маңызды.